Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Жұмабеков Айбын, жасым 13-те. Шымкент қаласы көзі нашар көретін балаларға арналған Үміт мектеп интернатының оқушысымын. 2019 жылы Жұлдызай фестивалі өтті, яғни ол кезде мен қонаққа шақырған болатын. Сол кезде Балжан Бидашпен бірге ән шырқадым. Ал 2022 жылы Жұлдызай фестивалінде гран-при иегері атандым. Сол кезде елге белгілі Қарақат Пашанова мен үзілмес үміт әнін айттым. Осы Жұлдызай фестивалінің арқасында мені Диана Гурская Белая Трость фестиваліна шақырды, яғни Москва қаласына. Ол фестивальдан кейін тағы да біраз жарыстарға барып қайттық. Талай жарыстарға барып, орын алып қайттық. Яғни жүлделі орындарды да алып қайттық. Осы қалаға, яғни Астана қаласына мен келгенім құрылысшылар күніне арналған концертке қатысуға келдім. Үлкен сахналарға шығып, қалпы біраз армандарым орындалды. Ал өзгерістағын айтатын болсақ, өзімді көңілді сезімді. Себебі Жұлдызай фестивалінен кейін менде көптеген өзгерістер пайда болды. Ол өзгерістерді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес деп ойлаймын. Жұлдызайға мен алғысымды айтамын. Жұлдызай фестивалінің арқасында менде өте көп деген жақсы жаңалықтар пайда болды. Және мені қолдап жүрген жандарға, ұстаздарыма, ағайындарыма, отбасына, барлығына алғысымды білдіремін. Молодцы, выходишь, давайте. Ол кісілерге де еңбектері жана берсін, және шаршамасын деп тілеймін. Ол кісілердің жұмыстары алға баса берсін деп тілеймін. Жұлдызай фестивалінің арқасында мен эстрада әншілерімен ән шырқадым. Яғни айтатын болсам, Әлібек Әлмадиев, Москваның, яғни Ресей әншісі Алсу секілді жарық жұлдыздармен бірге үлкен сахналарға шығып өнер көрсеттім. Соның арқасында мен өзіме сенімді болдым. Және де мені қолдап жүрген жандар да маған үлкен сенім артты.